Қасиетті Құран аяттарында, пайғамбарымыздың хадистерінде ұрлыққа тыйым салынған. Ол шариғатта харам амал саналады. Ұрлық сөзі жалпалғанда біреудің мал мүлкін, затын рұқсатсыз алу дегенді білдіреді. Қасиетті Құран-ы Кәрімде Бақара сүресінің 178-ші аятында Алла Тағала біздерге айтқан: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Я айюхаллазина аману кулу мин тайбати ма разақнакум вашкуру лиллях. Деп Алла Тағала айтты біздерге. Яғни Эй, иман келтірген мұсылмандар, сендер, менің сендерге берген рызығымның ішіндегі адалынан жеңдер дейді. Және Аллаға шүкір етіңдер дейді. Бұл не деген сөз? Бұл адалынан деген сөз, әрине жаңа сөздің басында айттым, біреудің малын рұқсатсыз адам алатын болса, ол мейлі аз болсын, көп болсын, кіші болсын, үлкен болсын. Бұл жерде біреудің затын рұқсатсыз алған болсақ, ол ұрлық болып есептеледі. Демек, ол арам болып есептеледі. Демек, біз Алла Тағаланың Адал еткен, менің рызығымның ішіндегі адалынан жеңдер деп бұйырған нәрсесін біз не істеген боламыз онда? Орындамаған боламыз, Аллаға бағынбаған боламыз. Наиб имамның айтуынша, Алла Тағала пендесінің өмір сүру үшін жеткілікті нығмет берген. Сондықтан адам баласы ұрламай-ақ, біреудің малына қол сұқпай-ақ өмір сүруіне мүмкіндігі бар. Ұрлықтың соншалықты үлкен күнә екендігін білдіріп басқа аятта. Бисмиллахир-рахманир-рахим. والسارق والسارقه فاقطعوا ايديهما деген аят бар Құранда. Ұрлықшы әйел немесе еркек. Олардың егер ұрлаған жағдайда, олардың екі қолын кесіңдер деген аят бар Құран-ы Кәрімде. Алайда бұны бірден ескеріп кетуіміз керек. Бұл әмір бұйрық орындалу үшін ол шариғи ислам мемлекеті болу керек. Демек, ислам мемлекетінде ғана соның ислам мемлекетінің басшысының бұйрығымен ғана, соттың шешімімен ғана орындалатын нәрсе. Оны қате түсінбеу керек. Алайда кейбір кісілер айтып жатады, бұл қалай сонда адамның қолын кесу деген ауыр жаза ғой бұл деп жатады. Жоқ, ислам діні жаңа айттым сөзімнің басында. Шариғат біз үшін келген, біздің бақытымыз үшін, біздің тыныштығымыз үшін келген, да? Сондықтан да бұл әмір ұрлық болмасын, зұлымдық болмасын қоғамның ішінде. Біреудің малына біреу қол сұқпасын деген мақсатпен айтылған нәрсе. Дана халқымыз ұрлық түбі қорлық деп бекер айтпаса керек. Яғни харам жолмен келген нәрсенің берекесі болмайды. Құран Кәрімде Алла Тағала айтады: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Фәмән яғмал мисқалы зәррәтин хайра яра, уәмән яғмал мисқалы зәррәтин шәрра яра. Кімде кім титтей де, шаңның тозаңындай да бір жақсылық істейтін болса, оның қарсылығын алады дейді. Яғни оның ақысын алады дейді Алла Тағала ақыретте. Ал кімде кім титтей де, шаңның тозаңындай да жамандық істейтін болса, ол да оның есесін несін алады? Жазасын алады дейді. Қараңыздар, демек, бұл дүниеде біз ұрлық істейік, немесе басқа да күнә істейік, немесе жақсылық істейік, сауапты амал істейік, барлығын есебін істейді екенбіз, біз ақыретте береді екенбіз. Сөз соңында айтарымыз, ұрлық үлкен күнә. Жаратқан Алла Тағала барлығына еңбек етіп, өз адал еңбегімен нәпақасын тауып, өмір сүретіндей дәрежеде ақыл, күш-қуат, мүмкіндік берді. Сондықтан адал еңбекпен келген қаражаттың ұрлап алған миллиондардан әлдеқайда берекелі екендігін естен шығармайық. Әлия Әбішқызы, Алтынбек Дауытов, Арайлы таң.